Ақмола облысында ауыл шаруашылығы дақылдары 20-25 күнде егіліп бітеді. Егіс жұмыстарына жиыны 32 мың техника жұмылдырылған. Сондай-ақ 68 мың тонна кепілдендірілген жанармай бөлінді. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Маминнің аймаққа жұмыс сапары барысында айтылды. Тақырыпты әріптесім Қорған Төреқожа тарқатсын. Ақмола астықты аймақ. Өңірдегі егіс аумағы 5 миллион гектарға жуықтайды. Оның дені дәнді дақыл. Үкімет басшысы әуелі топырағы құнарлы Сандықтау және Ақкөл аудандарының алқаптарында болды. Дихан қауыммен жүздесті. Включены в работу, будем говорить все. Барлық егіс кешені жұмыс істеп жатыр. Ауданнан егістік жұмыстарына 561 бірлік техника, 182 адам жұмылдырылды. Барлығы да сапалы тұқыммен қамтылды. Жанар жағармай да жеткілікті. 11 мамырдан бері дақылдардың 12% егілді. Ауа райы да қолайлы болып тұр. Сондықтан жұмысты уақытында аяқтаймыз. Тек егістік емес, премьер-министр бірқатар ауданның әлеуметтік инфрақұрылымдық нысандарын аралады. Ауыл ел бесігі жобасының аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Атап өтейік, бүгінде өңірдегі ауыл шаруашылық өнімін өндірушілер елорда тұрғындарын ет және сүт өнімдерімен жұмыртқамен қамтамасыз етіп отыр. Внимание уделяется. Әлеуметтік салаға зор көңіл бөліп жатырмыз. Кәсіпорын қызметкерлеріне тұрғын үй салынды. Жаңа үйде мұғалімдер мен дәрігерлер, тәртіп сақшылары да тұрып жатыр. Аймақта ет фермалары құрылады. Барлығы 111 ферма салынады. 7600 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алу жоспарлануда. Қорған Төреқожа, хабар 24.